Арман алаңы мүмкіндігі шектеулі балаларды түзету орталығында ашық есік күні өтті. Оған қаламыздағы ерекше балаларды тәрбиелеп отырған ұйым өкілдері қатысты. Игі шарада қаламыздағы оңалту орталықтарын бір ғимаратқа біріктіру жайы талқыланды. Арман алаңы орталығы аутизм дертіне шалдыққан балаларға қызмет көрсетеді. Аутизм кішкентай балалардың ми қызметінің бұзылу салдарынан қоршаған ортамен байланысқа түсу қиыншылықтарын тудыратын психикалық бұзылыс. Қазіргі таңда аталмыш орталықта 20-ға жуық жасөрен бос уақытын тиімді өткізуде. Олармен педагог, психолог, логопед мамандары тұрақты жұмыс істейді. Аталмыш инклюзивті орталық ата-аналардың жеке қаражаты есебінен жұмыс Орталықтар біз бірігіп жатқанымыз, бізге орта база қажет. Біздің барлық балаларға негізі қажет ЛФК залдары, бассейндер қажет бізге. Бұл жерде ерекшелігі бар балалардың барлығына қажет. Сондықтан сол орталықтарды біз дамытсақ дейміз, әрқайсымыз бөлік-бөлік орталық ашпай, бір орталық болса, соны кеңінен кеңетсек дейміз дамытып. Проектіміз бойынша біз үлкен оқу орталығын ашамыз. На болашақта инклюзивті мекемелермен жұмыс істейтін мамандарды оқыту орталығы. Орталықты салу үшін бізде әкімшілік тарапынан да көмек болып жатыр. Жер бөлінетін болды біздің орталығымыздың салуына. Ерекше бала қоғамды төзімділікке, мейірімділікке тәрбиелейді. Шаратылыста адамның бәрі бірдей болғанымен олардың мүмкіндіктері әр алуан. Қазіргі таңда шаһарымызда мемлекеттік бейімдеу орталықтары, арнайы мектеп-интернаттар қатары көп. Дегенмен 18 жастан асқан немесе аутизм дертіне шалдыққан балалар мен жастарды сауықтыру мекемелері жоқтың қасы. Болған күннің өзінде қаражатты жеткен ата аналар өздері бірігіп жалғалып жұмыстарын жандандыруда. Мүмкіндігі шектеулі екі мүгедек баланың анасымын. Менің өзімнің дәл қазіргі қарап отқан балаларымның өзі 18 жастан асқан балалар. Бұл біздің қалада біз бірінші және жалпы біз бірінші құралғанбыз. Дәл қазір тұрып жатқан жеріміз өзіміздің үйім, мен өз басым өз үйімнен ашып мына балаларға орталық болмағаннан кейін өзіміздің бар екенімізді, ары қарай соның дамыту керек екенін, сондай бір ортақ жер болатын болса, сондай жерде бәріміз біріксек деген мақсатта жасап отырмыз. Егер ана ретінде айтатын болсам, бұлар ортаға үйрену керек. Жалпы үйреніп қалған балалар, сол ортаны бұлар тоқтатпау керек. Бұларға күнделікті ем-дом жасалу керек, күнделікті бір-бірімен көрісіп, бір-бірімен алмасып тұру керек. Бір негізі бір жерде болсақ, бізді көретін де, еститін де жандардың келіп кетуі болмаса, қай жерден бірнеке алып кесек те, ана яқта, мына яқта деп іздеп жүргеннен көрі, бір жерде отырғанымыз жақсы деп ойлаймын. Алқалы жиынға Арда Айымбала, Рахмет саған анашым, қоғамдық бірлестік басшылары мен тәрбиеленушілері қатысып, орталық жұмысымен танысты. Индира Есентай, Ғалымжан Ерназар, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.